қала әкімі қайрат нүкеновтің басшылығымен әкімдік кеңесінің алғашқы сұрағы алдағы ұлттық бірыңғай тестілеуге дайындық барысына арналды. Бас мұғалім Нұржамал Мәдинетқызының берген мәліметіне жүгінсек, биыл орта мектептерде 798 түлек аяқтайтын болса, оның 542-сі ұлттық бірыңғай тестілеуге қатыспақшы. Оның ішінде 9-ы алтын белгі үміткер, 5-і ерекше үлгідегі аттестатқа үміткер. Қаламызда тестілеу маусымның 2-сі мен 5-і аралығында өтеді. Бірінші легі 2-ші маусымда, екінші легі 4-ші маусымда тапсырады. Ұлттық бірыңғай тестілеуді ұйымдастырып өткізу үшін шаралар дайындалды. Бүгінгі күні түлектердің барлығы құжаттандырылды. Ауылдық мектептерден 55 түлек жеткізілетін болса, оның 42-сі қонақ үйге түнеп шығатын көрінеді. Ал 18 мектепте оларды тамақтандыру қарастырылған. Бұл жағдайларға да арнайы қаржы бөлінген. Әкім жауапты мекеме басшыларынан дайындық барысын сұрап білді. Нұржамал Мәдинетқызы сонымен қатар оқушылардың жазғы демалысын ұйымдастыру мәселесіне тоқтады. Ол үшін арнайы ЕКБ жаз 2016 кешенді бағдарламасы дайындалса, оның өзі үлкен 3 блокқа бөлінген. Балалардың демалысы мен сауықтырылуын ұйымдастыруға қаламыздың ірі кәсіпорындары көмір, Кигок бірінші электр станциясы, Қарасор тау-кен байыту комбинаты да атсалысып, қайырымды көмектерін бермекші. Кеңесте қаралған үшінші сұрақ өткен жылыту маусымының қорытындылауы және алдағы жылыту маусымының дайындығына арналды. Екібастұз өңірінде жылыту маусымы штаттық режимде өткізілді. Екібастұз өңірінің барлық мемлекеттік мекемелерінде және тұрғын үй қорларында жылумен, сумен, электрмен жабдықтау үздіксіз қамтамасыз етілді. Екібастұз қаласы әкімдігінің қаулысына сәйкес 16 жылдың 19 сәуірінен бастап жылу беру маусымы аяқталды. Өткен қыста шағын түрлі 1894 зақымдану тіркелсе, жылуға байланысты 502 шағым түскен екен. Әйтеуір ірі апаттар тіркелмегені қуантады. Ал коммуналдық кәсіпорындар алдағы жылыту маусымына дайындықтарын бастап та кетті. Әрбірі түрлі шаралар тізімін бекіткен. Ауылдағы мектептер мен клубтарға көмірді жеткізу басталған екен, және ол шілденің біріне дейін аяқталуы тиіс. Кәсіпкерлік бөлімінің жаңа басшысы Нұрхабиден Бисенбаев соңғы сұрақ азық-түлік тауарларына бағаларды тұрақтандыруға қатысты шаралармен таныстырды. Әрине, кім болса да бағаны реттей алмайды. Билік әлеуметтік маңызы бар деген тауарларға бағаны қадағалауға тырысуда. Дегенмен, әкім баяндамашының берген деректеріне күмән келтірді. Дәлірек айтсақ, ауылдардағы дүкендердегі азық-түліктер бағасына. Мен бір қатар ауылдарды аралап шықтым. Соның нәтижесі бойынша сіздің берген ақпарларыңыз сәйкес келмейді. Кейбір дүкендер нанды 75 теңгеден, қантты 250-270 теңгеден сатуда. Сондықтан баяндама дайындағанда шынайы деректерді айтқан жөн. Оған қоса бұндай ақпаратты халықта дұрыс қабылдамайды. Яғни өз жұмыстарымызды адал атқаруымыз керек. Осылай деген әкім Нұрқабиден Бейсенбайұлына ауылдарға барып азық-түлікке деген бағаларды қарап келуді тапсырды. Сонымен қатар муниципалдық базарда өткізілетін жәрмеңкені айына 2 рет өткізуді қарастырыңдар деп қоластындағыларға ұсыныс тастады.